Атаулы әлеуметтік төлем автоматты түрде ұзартылады. Мұндай мүмкіндік төтенше жағдай жарияланған қала мен аудан тұрғындарына беріліп отыр. Яғни бұл көмекті алып жүргендердің төлемі жылдың екінші жартысында автоматты түрде ұзартылады. Ешқайда барып құжат өткізудің қажеті жоқ. Ал бұл қызметке бірінші рет жүгінгендер өтінішті электронды үкімет порталы арқылы бере алады. Ол үшін e-gov сайтына кіріп, тіркеуден өтіп, онлайн сұрау батырмасын басу қажет. Өтінімге электронды цифрлық қолтаңба немесе ұялы телефонға келген құпия сөзді теру арқылы қол қойылады. Жеке шот Қазпоштадан немесе Халық банкінен ашылуы тиіс. Өтінім 15 күннің ішінде қаралады.